Бәріне сәлем. Бүгін өте дәмді қуырдақ дайындаймыз. Ол үшін іш май, өкпе, бауыр, ет барлығын турап аламыз. Сұйық майды кішкене қыздырып алып, іш майын ертіп аламыз. Одан кейін көбірек пісетін бізде өкпені шамалы пісіріп аламыз. Ол кішкене піскеннен кейін етімізді саламыз. Кішкене тұздадым. Одан кейін картопты турап аламыз. Олар піскеннен кейін бауырдан кейін картопты сала берсеңіздер болады. Өйткені бауыр тезірек піседі. Одан кейін тағы да кішкене тұз қостым да пісуге шамалы қалған кезде жуа қосамыз. Және де араластырамыз. Осымен дайын болады. Өте дәмді болып шығады. Дайындап көріңіздер.